Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтардың арнайы шығарылымы. Студияда мен Өмірән Өрбек. Алда көретіндеріңіз. Алматы іргесінде апатқа ұшыраған Ан-26 әуе кемесінің пилоты мен диспетчер арасындағы әңгіменің аудиосы жарияланды. Предыдущие борты докладывали обледенение от 5200 до земли напрямую. Умеренное обледенение. Әлеуметтік желіге тараған диалог қаншалықты рас. Оқиға орнына барған Наскен Еркін баяндайды. Ұшақ апатынан аман қалған екі әскерийдің жағдайы қалай? Дәрігерлердің нендей айтары бар? Қазір ес-түссіз күйде жан сақтау бөлімінде жатыр. Алматы облысында мас жүргізуші қаққан қыздың біреуі ауруханада көз жұмды. Қалғандарының жағдайы қалай? Талдықорғанда карантин талабын өрескел бұзып, ішімдікке сылқия тойып алып көлік жүргізген шенеуніктің кім екені анықталды. Әкімдіктегілер нендей түсінік берді? Ғаламторда Алматы маңында құлаған Ан-26 ұшағының пилоты мен диспетчердің арасындағы диалог жарияланды. Алайда мұның шындыққа қаншалықты жанасатынын Ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөз қызметі әлі растаған жоқ. Ал әуе кемесінің қара жәшігі табылып шығарылған. Әзірге апаттың үш себебі болжанып отыр. Толығырақ тілші тарқатсын. Қызылту маңында болған ұшақ апатына қатысты сарапшылар мен тиісті мамандардан тұратын арнайы комиссия құрылды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің мәліметінше ұшақтың қара жәшігі еш ақаусыз алынып, қазір ондағы мәліметтер зерттеліп жатыр. Алдын ала жасалған болжам бойынша апатты жағдайдың негізгі үш нұсқасы қарастырылған, яғни ауа райының қолайсыздығы мен техникалық ақаудың шығуы және адами фактор. Сондай-ақ бүгін YouTube желісіндегі Михаил Казачков деп аталатын каналда диспетчер мен Ан-26 ұшағының пилоты арасындағы жарты сағаттық диалог аудиосы жарияланды. Онда қону үшін жол едәуір ашық, бірақ тайғақ екені және Ан-26 әуе көлігімен қатар ұшқан тағы бір ұшақ бар айтылады. Предыдущие борты докладывали обледенение от 5200 до земли напрямую. Умеренное обледенение. Информация, аэродром закрыт, у нас авиакатастрофа, минимум на 30 минут закрыт. Бірақ мұны Ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөз қызметі әлі растаған жоқ. Алайда тексеру жүретін болады. Жалпы ұшақ құлағанын жақын маңда жүрген куәгерлер видеоға түсіріп алған. Онда әуе кемесінің жарылғаны айқын көрінеді. Ал ұшақ апаты болған аймақ халықаралық әуежай маңына жақын болғандықтан мұнда ұшып қонатын ұшақтар көп және мұндай оқиғалар бірінші рет емес дейді жергілікті тұрғындар. Жалпы апаттың қалай болғанын естігенін көрген адамдар бар. Кеше алтыларға жақын мен жұмыста болған, бір кезде бір дауыс естілді. Сон неге екен деп жүгіріп шықсам, біз мына жақтан самолет түсіп кетті. Бір 5-10 минуттың ішінде нелер келді, скорыйлар келді, медиктер келіп жолдарды жауып сол өртеніп кетті осы жерде. Осы жақта такси айтып жүргенде сағат примерно 5 шамасында ма сол жерде глухой звук естідім. Содан кейін арғы аэропорт жақта неде жанып жатқанын көрдім да. Айта кетейін, кеше кешкі сағат 5:30 шамасында Ан-26 әскери ұшағы Нұрсұлтаннан Алматыға қонуы керек болған. Өкінішке орай әуе кемесі діттеген жерге жетпеді. Ұшақ бортында болған Ұлттық қауіпсіздік комитетінің 4 қызметкері опат болып, екеуі ауыр халде ауруханаға жеткізілген. Наскен Еркін, Мұрат Тайжанов, Ялкунжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы. Ал апаттан аман қалған екі азаматтың жағдайы өте ауыр деп бағаланып отыр. Олар әлі есін жимаған. Қазір әскерилер Алматыдағы нөмірі 4-ші қалалық клиникалық аурухананың жансақтау бөлімінде. Оларды қаланың ең тәжірибелі дәрігерлері тәулік бойы бақылауда ұстап, ем-дом жасап жатыр. Ұшақ апатынан аман қалған екі әскери азамат кеше кешкі сағат 6-лар шамасында бірден осында жеткізілген еді. Енді дәрігерлердің айтуынша олардың жағдайы өте ауыр, қазір ес-түссіз күйде жан сақтау бөлімінде жатыр. Апаттан алған жарақаттары өте ауыр. 34 жастағы ер адамның сол жақ балтыр сүйегі сынған. Ал 1996 жылы туған екінші азаматтың саусақтары сынып, кеуде қуысы жарақаттанған. Сондай-ақ екеуі де бас сүйек ми жарақатын алып, денелерін 30% және 50% термиялық күйік шалған. Ол кісілердің жағдайының ауырлығы бас ми жарақаты, кеуде қуысының органдарының жарақаты,
күйік жарақаты және қанқа сүйектерінің жарақатына байланысты ауыр. Өйткені жарақат біреу емес, қосымша жарақаттар болғандықтан ауыр жағдайда. Науқастардың өмірін арашалауға қаланың бас реаниматологы да осында келген. Сонда яқы кезекшіліктегі 4 травматолог, 3 хирург пен нейрохирург мамандар барын салып жатыр. Онымен қоса лор дәрігерлер мен окулистер де арнайы шақыртылған. Продолжается интенсивная терапия. Қарқында терапия, гемотрансфузия, плазматрансфузия, яғни қан компоненттерін құю бойынша ем-дом шараларын жасап жатырмыз. Бір науқаста жүрек тыныс жетіспеушілігі байқалуда. Оның жағдайы өте ауыр. Терапияны жалғастырудамыз. Қала билігі аман қалғандардың өмірін сақтап қалу үшін барлық күштің жұмылдырылып жатқанын мәлімдеген кеше. Ал дәрігерлердің айтуынша, емшараны жүргізу үшін барлық қажетті құрал-жабдықтар мен дәрі-дәрмектер жеткілікті. Сымбат Ноғай, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы. Алматы маңында құлаған әскери ұшақта қаза тапқандар мен зардап шеккен азаматтар кімдер? Қаза болған әскерилер 36 жастағы ұшу тобының борттехнигі капитан Досжан Баймұратов пен сержант аға бортмеханигі Евгений Васильков. 37 жастағы авиация бөлімінің штурманы майор Ғабит Барлықбаев және 27 жастағы лейтенант экипаж штурманы Мұхтар Сағымбаев еді. Бұл туралы ақпарат Ұлттық қауіпсіздік комитетінің ресми парақшасында жарияланды. Ал аман қалған екі азамат 1987 жылы туған әуе кемесінің командирі Артем Аширов пен 1996 жылғы аға лейтенант борттехник Бақыт Ісләмов. Қазір қалалық нөмірі 4-ші клиникалық ауруханада жансақтау бөлімінде жатыр. Ұлттық қауіпсіздік комитеті әскери борышын атқару кезінде қайғылы жағдайда опат болған қызметшілердің отбасыларына, туған туыстары мен жақындарына көңіл айтты. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев ұшақ апатынан опат болған әскери қызметкерлердің отбасына көңіл айтты. Бұл туралы мемлекет басшысы өзінің твиттердегі парақшасында жариялады. Сондай-ақ ол жарақат алғандардың тезірек сауығып кетуін тілеп, әуе апатының себептерін анықтау жұмыстары жүргізіліп жатқан жазды. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев та апат салдарынан әскерилердің қаза болғаны туралы хабарды қатты күйзеліспен қабылдағанын жазды. Қайғыдан қан жұтқан отбасыларға көңіл айтып, ауруханада өмір мен өлім арасында жатқан қызметкерлердің сауығып кетуін тіледі. Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев қаза болғандардың туыстары мен жақындарына көңіл айтып, зардап шеккендерге барлық қажетті медициналық көмек көрсетіліп жатқанын өзінің әлеуметтік парақшасында жазды. Ұшақтың апатқа ұшырауы ауа райына да байланысты болу мүмкін деген болжамның бары рас. Себебі 13 наурызда күннің суытуына байланысты түскі сағат 12-де плюс 3 градустан кешкі 5-те ауа температурасы минус 3-ке бірден төмендеген. Соның салдарынан Алматы облысының маңында көру қашықтығы 200 метрден аспайтын қалың тұман түскен. Алматы облысының территориясында фронтальды бөліктердің өтуіне байланысты ауа райы өте тұрақсыз болған. 10 балдық бұлттылықтың төменгі қабаты қалыптасып, желдің жылдамдығы 2-7 метр секундына дейін соққан. Қалың тұман көру қашықтығы 200-100 метрден асқайтын. Сонымен қатар бүгін күн бойы көктайғақ сақталады. Ал дәл қазір Алматыда қар жауып тұр. Күн райына қарамастан Алматы әуежайында бүгінгі жағдай тұрақты. Мамандардың айтуынша барлық рейс өз уақытында ұшып жатыр. Қазіргі таңда кесте қалпына келтірілді. Әуежай штаттық режимде жұмыс істейді және барлық рейстер кесте бойынша ашуда. Сондықтан ешқандай мәселе жоқ. Ұлттық қауіпсіздік комитетінде 25 жыл еңбек етіп, қазір отставкада жүрген Арат Айнақұлұлы ұшақтардың апатқа ұшырауының стандартты себептерін атады. Ол техниканың істен шығуы, адами фактор не ауа райының қолайсыздығы. Қызметтік комиссия тергеу шараларын жүргізген кезде әдетте осы нұсқаларды зерттей келе шешім шығарады дейді ол.
Вообще не редкость, что... Бізде ұзақ уақыт бойы пайдалануда жүрген ұшақтар жиі кездеседі. Олар ара-тұра күрделі жөндеуден өтеді. Әуе кемесінің апатқа неден ұшыраған анықтау барысында ұшаққа күрделі жөндеу қалай жүргізілді. Пайдалану мерзімі дұрыс қадағаландыма деген секілді жайттарда ескеру қажет. Ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарасты авиациялық техника паркінде Ан-26 ұшақтары тік ұшақтар бар. Парк үлкен емес. Олар негізінен ұлттық қауіпсіздік комитетіне кіретін шекара қызметімен байланыста жұмыс жүргізеді. Шынына келгенде әскери ұшақтар азаматтық әуе кемелеріне қарағанда бәріне дайын. Техникалық жағынан сақадай сай болу керек. Онда әскери тәртіп бар. Техникалық жағынан бақылау күшейтілгенде, полковник. Негізінен Ан-26 ұшағы 40-50 орындық қана. Ол қатты алысқа шуға арналмаған. Әскери қажеттіліктер үшін жеке құрамда қатты ауыр емес техникаларды тасымалдауға аса ыңғайлы. Если сравнивать количество случаев. Менің ойымша әскери ұшақ апаттарының жиі орын алуы ең бірінші кезекте қызметіне қатысты. Олар шұғыл түрде қандай да бір операция орындау керек болады, тіпті ауа райының қолайсыздығына қарамайды. Немесе оқу-жаттығу кезінде осындай қиындықтарда бастан өткеру керек деген сияқты. Ұдайы қауіп-қатерге басын тігеді. Сол себепті де болатын шығар. Өзге ақпарат. Алматы облысының Еңбекші Қазақ аудандық ауруханасында мас жүргізуші қағып кеткен 4 оқушы қыздың бірі қайтыс болды. Бұл ақпаратты облыстық денсаулық сақтау басқармасы растады. 9 жастар қыздың өмірі үшін дәрігерлер 12 күн күрескен. Өкінішке қарай оқушының алған жарақаты тым ауыр болғандықтан жүрегі тоқтаған. Ал ауруханада жатқан екінші қыздың жағдайы өте ауыр, комадан есін жимапты. Ол жасанды желдету аппаратына қосылған. Ал үшінші оқушы облыстағы балалар ауруханасында әлі ем алып жатыр. Еске салсақ, оқиға наурыздың 2-ші күні болған еді. 54 жастағы Қорам ауылының тұрғыны ащы суға сылқия тойып, мектептен қайтқан оқушыларды қағып кеткен болатын. Алматыда күн күрт суып, жауған жаңбырдың кесірінен көктайғақ болды. Ал соңы қарға ұласты. Салдарынан қала ішінде жол көлік апаты жиілеп, жүріс қиындап қалды. Ал кешеден бері қаладағы жедел және шұғыл көмек көрсету ауруханасының кезекшілік бөліміне 40-қа жуық адам түскен. Оның ішінде 13 адам құлап, аяғын сындырыпты. Синоптиктер алдағы күндердің ауа райына қандай болжам жасап отыр? Ұлағат арғын әңгімелейді. Алматыда кешелі бері күн күрт суып, ауа райы құбылып тұр. Наурыз айының ортасы болса да, табиғат тосын мінезін енді танытып жатқандай. Мұндай шақта коммуналдық қызметкерлердің жұмысы екі еселенеді. Жолдар мен тротуарлар күндіз түні тазаланып жатыр. Қаланы қардан тазарту жұмыстары мен көктайғақтың алдын алу шаралары белсенді жүргізілуде. Бір тәуліктің ішінде 178 арнайы техника көшелер мен тротуарларға 1230 тонна құм мен тұз секілді инертті материалдар сепкен. Ауа райының күрт құбылуына байланысты арнайы кезекшілік топ құрдық. Бүгін таңғы сағат 9-дан бастап 1134 адам мен 522 арнайы техника жұмыс істеп жатыр. Жағдай бақылауымызда. Көлік жүргізушілері әсіресе түнде жолда жүру қиындық туғызатынын айтады. Оның үстіне қаланы басқан қалың тұман салдарынан көлік кептелісі орын алды. Әрине өте көп жолда бұлар кездесті. Өзі басымды 15-ке жуық көрсетті. Әсіресе қаланы төмен жағында. Плохо очень, да. Әрине жолда жүру қиындық туғызады. Жолдың бойы соқтығысқан көліктер кесірінен кептелісте тұрдық біраз уақыт бойы. Жалпы қиындық туғызды ма сіздерге? Білмеппін мен. Үйде болдым, ұйықтадым. Кеше кешке жедел және шұғыл көмек көрсету ауруханасына 38 адам травматологиялық жарақат алып түскен. Оның 13-і көше бойында аяғын сындырған. Көпшілігі үлкен кісілер. Одан бөлек қала ішінде жол көлік апаттары да аз болмапты. Синоптиктердің айтуынша, қар аралас жауын шашын 17 наурызға дейін сақталады деп болжанып отыр. Ал 18 наурыз күні күн ашылып, ауа температурасы 0-ден жоғары болады деп күтілуде. Бүгін кешке ауа райы -8 градусқа дейін төмендейді. Ұлағат арғын, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.
Арнай шығарылымда жалғастырамыз. Коронавирусқа қатысты ақпар. Елімізде пневмонияны қоса алғанда тағы 1101 адамнан ауру анықталды. Осылайша дертке шалдыққандар саны 223 мыңнан асып кетті. Ал кеше 11 адам көз жұмған. Жалпы пандемия басталғалы бері 3 мыңға жуық отандасымыз кеселдің құрбаны болды. Бүгінде 18973 адам коронавирус инфекциясынан емделіп жатыр. Оның ішінде 232 адамның жағдайы ауыр болса, 47 пациенттің жағдайы өте ауыр. 33 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Әлемдегі ахуалға тоқталсақ, Италияда 3-мен 5-ші сәуір аралығында қатаң локдаун енгізілмек. Пасха мейрамында адамдардың жиналуына тыйым салынады. Сондай-ақ республика аумағында көшеде жүруге болмайды. Ал оңтүстік Кореяда карантин режимін тағы 2 аптаға созылды. Қоғамдық орындардың жұмысы тоқтатылып, 4 адамнан артық жиналуға болмайды. Коронавирустың тың түрінің таралуына байланысты жаһан мемлекеттері осындай қадамға баруға мәжбүр болып отыр. Осы күні ғаламда 120 миллионнан көп адам аталған дертке шалдыққан. Алғашқы бестікте АҚШ, Бразилия, Үндістан, Ресей мен Ұлыбритания тұр. 2 миллион 600 мыңнан аса науқас көз жұмған. Ел жаңалықтарына ойыссақ, әлеуметтік желілерде Талдықорған қаласы әкімдігінің жауапты қызметкерлеріне қатысты даулы бейне тарады. Онда жергілікті билік өкілдерінің карантиндік шектеулерге қарамастан түн ортасында той жүргенін көруге болады. Ол аздай тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің қызметкері араққа сылқия тойған күйінде көлік тізгінін ұстаған. Тіпті жұбайына қол жұмсап жатқанын да көруге болады. Көп ұзамай оны полиция қызметкерлері ұстап, сараптамадан өту үшін учаскеге алып келген. Алайда онда шенеунік көліктен мен емес жүргізуші отырды деп ақталмақ болған. Водителя не было, уважаемый. Вот полностью видео имеется ваше. Как вы управляли, как вы с руля вышли. Покажите. Показать вам видео? Можете показать вам видео? Ну, я за вот гражданской общественности, он все тоже снимал. У меня тоже полностью видео имеется. Түнде түсірілген бейнеге қала әкімінің орынбасары мен тағы бір лауазым иесі түсіп қалған. Жергілікті билік өкілдері олардың Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары мен қалалық құрылыс бөлімінің басшысы екенін растады. Қазіргі таңда тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта аталған оқиға бойынша ішкі қызметтік тергеу жүргізілуде. Тергеу қорытындыларының нәтижелері қосымша хабарланатын болады. Нұрсултанда мониторингтік тобы түн ортасында карантин тәртібін бұзған көңіл көтеру орнында 400 адам жүргенін анықтады. Клуб жұмысы режим туралы елорданың санитарлық дәрігерінің қаулысында көрсетілген талаптарға бағынбаған. Мекемеде әлеуметті қашықтық пен маска режимі мүлдем сақталмаған. Қалада коронавирус өршіп қайта қызыл аймаққа енгеніне қарамастан тұрғындар қатерлі дерттің қаупін қаперлеріне алмайды деп қапаланады. Бас қалада кафе барлардың санитарлық дәрігер белгілеген талапты сақтамауы тыйылмай тұр. Түн ортасында мониторинг топ мына клубта 400 адамның карантин шараларын елемей емін еркін көңіл көтеріп жатқанын анықтады. Ал тағы бір түнгі клубта 300-ден астам адам әлеуметтік қашықтық пен маска режимін сақтамай жүргені белгілі болды. Жалпы бір түнде Нұрсұлтан бойынша осындай 8 жағдай тіркелді. Нұрсұлтанда кәсіпкерлік субъектілер арасында карантин талаптарын сақтамау жағдайлары аз емес. Кеше анықталған БХБ, Зима, түнгі барлары осымен бірнеше мәрте ережені бұзып отыр. Аталған фактілер бойынша жедел шара қолданды. Санитарлық эпидемиологиялық қадағалау департаментіне әкімшілікке тарту бойынша хаттама жолданды. Елордада COVID-19 инфекциясы тұрақсыз деп бағаланып отыр. Соңғы аптада сырқаттану деңгейі 10% артқан. Вирустың таралуына карантин шараларының сақталмауы себеп. Тіпті науқастармен байланыста болғандардың үлесі 49%-ға өскен. Бұл үй ошақтарында болған адамдардың алдын алу шараларының сақталмайтындығын растайды. Қазіргі уақытта қалада 912 үй ошағы бар. Онда 2500 байланыста болған адам медициналық бақылауда. Коронавирустық инфекцияны тіркеуді жалғасуының негізгі себептері бұрынғысынша тұрғындардың карантиндік іс-шараларды сақтамау, ол адамдар көп жиналатын орындарға бару, бетперде тағуды ескермеу.
Жалпы бас санитарлық дәрігердің қаулысында айтарлықтай өзгеріс жоқ. Қоғамдық көліктер демалыс күндері қатынауын жалғастыруда. Компьютерлік клубтар, бассейн сауналар, боулингтер, фитнес орталықтары ашық қосымшасы арқылы жұмыстарын жандандырды. Сырқаттанушылар саны көбейгендіктен мониторинг топтардың жұмысы күшейтілген режимге ауыстырылды. Айта кетейік, жыл басынан бері елорданың санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті кәсіпкерлік субъектілерінің карантиндік шектеулерді бұзуына қатысты жоспардан тыс 280 тексеру жүргізіпті. Оның қорытындысы бойынша 60 миллион теңгеден астам соммаға 261 жеке және заңды тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан. Ал Алматы қызыл аймаққа кіргелі карантин шаралары күшейтіліп жатыр. Сонда да кей кәсіпкерлік нысандар талапқа бағынғысы келмейді. Сол себепті қалада мониторингтік топтар күндізде түнде де тексеріс жұмыстарын жүргізіп, мекемелерді бақылауға алды. Нәтижесінде бірнеше дәмхана мен мейрамхананың жұмысын әшкереледі. Медеу ауданының тексерушілері Зенков көшесінің бойында орналасқан кафенің үстінен түсті. Мұндағылар сағат түнгі 12-ден асса да жұмысын тоқтатпаған. Өз кінәсін түсінген кәсіпкер еш қарсылық танытпай хаттама толтырды. Олардың айтуынша уақытында жұмыс істейді, алайда келушілер шықпай қойыпты. Каждого подходили, поднимайтесь, вставайте, все, мы закрыты. Мы же не можем с ними ругаться. Ал келесі нысан мониторингтік топтың келе жатқанын сырттан байқап қалды ма, әйтеуір топталып қаша бастады. Кезекті бар орталығы сағат тілі 1:30-ды көрсетсе де есіктерін жаппаған. Адамдардың көп болғаны сондай, барлығы сыртқа ұмтылып тұра қашты. Қазіргі таңда мамандар тиісті шараларды жүргізіп жатыр. Кейін әдеттегідей бар әкімшісіне әкімшілік құқық бұзушылықтың 425-ші бабы бойынша хаттама толтырып, 670 мың теңге көлемінде айыппұл салды. Уважаемый, сюда подойдите, дверь откройте. Біз қаладағы үлкен мейрамханалардың біріндеміз. Іштегі қызметкерлер біздің келгенімізді көріп, есікті құлыптап алды. Ал амал қалмаған мамандар есікті бұзып кіру үшін төтеншіліктердің қызметіне жүгінуге мәжбүр. Көп ұзамай 109 қызметінің мамандары да келіп, автотұрақ жағынан кірілетін қосымша есікті ашып берді. Мониторингтік топтың кіре бергені сол еді, келген демалушылардың түрі өзгеріп сала берді. Ал есікті әдей ашпаған мейрамхана күзетшілері тығылып қалыпты. Көп ұзамай тексеруші топқа қарсылық танытқан барлық қызметкерді полицияға алып кетті. Бізге бұл орталықтың ашық екенін қалалық штабтың мамандары хабарлады. Одан бөлек Медеу ауданында күшейтілген түрде рейд жұмыстары жүріп жатыр. Кәсіпкерлік нысандар күндіз екі топ, түнде екі топ болып бақылауға алдық. Сондықтан рейд жұмыстары жалғаса бермек. Қала тұрғындарынан осы Алматы қаласы қызыл аймаққа кіргенін байланысты карантин режимін сақтауды сұраймыз. Маска тағы сұраймыз. Медеу ауданында жыл басынан бері 120 нысан анықталып, айыппұл салынған. Ал 8 кәсіпкердің жұмысы сот шешімімен бір айға тоқтатылған. Естеріңізге салайық, 13 наурыздан бастап бас санитардың қаулысына сәйкес барлық кәсіпкерлік нысанның жұмыс уақыты шектеліп, кешкі сағат 8-де жабылу керек. Мерей Қанапьянов, Сангалин Маңайтпасов, Алматы телеарнасы. Жалпы Алматыда 2020 жылдан бастап бүгінгі күнге дейін 5000-ға жуық бизнес нысаны карантин талаптарын бұзған. Нәтижесінде 40 мекеменің жұмысы тоқтатылды. Бұл туралы қалада коронавирустың таралуына жол бермеу жөніндегі комиссия жанындағы мониторингтік топтардың үйлестірушісі Рауан Есіркенов мәлімдеді. Тек 13 наурызда жасалған түнгі рейд жұмыстарының нәтижесінде 46 жағдай анықталып отыр. Толығырақ Аяулым Көлжігіт тарқатады. Қазір әр ауданда 4 топтан барлығы 32 мобильді мониторингтік топ белсенді жұмыс істеп жатыр. Тек наурыздың 13-нен 14-не қараған түні белгіленген шектеулерді бұзған 46 жағдай анықталып, 400-ден аса келуші мейман ойын сауық орындарынан шығарылған. 2020 жылдан бастап осы күнге дейін 4188 рейд, 22400 нысан, соның ішінде 4994 нысан карантиндік режимді бұзған. Соған байланысты 566 протокол толтырылып, 191 миллион штраф салынды. Және осы 2020 жылдан бастап бүгінге дейін 40 нысан өзінің жұмысын тоқтатты. Қалалық жергілікті полиция қызметінің өкілі Берлік Молдыбаевтың мәлімдеуінше, қазір рейдтік жұмыстар бір күнде 8 ауданда бірдей жүзеге асуда. Тек соңғы тәулік бойынша Алмалы ауданындағы 15 нысан, Бостандық ауданындағы 8 мекеме, Медеу ауданында 11 және Әуезов пен Түрксіб аудандарында 4 ойын сауық орталығы, сондай ақ Жетісу мен Наурызбай аудандарындағы 2 нысан карантин талаптарын бұзыпты. Поручение Макима города
Шахар башысы Бақытжан Сағынтаевтың тапсырмасына сәйкес, Алматы қаласының бас санитарлық дәрігері белгілеген карантин нормаларын бұзатын бизнес нысандарын анықтау бойынша іс-шаралар күшейтілген режимде жүргізілуде. Тек 13 наурыздан 14 наурызға қараған түні 46 заң бұзушылық анықталды. Анықталған нысандардың 33-і мейрамхана мен кафе болса, 4-і компьютерлік клуб, қалғандары спа-салондары мен түнгі клубтар болған. Негізгі заң бұзушылық шектелген жұмыс уақытының сақталмауы, адам санының көптігі және маска режим. Мәселен, Алмалы ауданындағы мейрамханалардың бірі бір уақытта 100-ден аса келушіні қабылдаған. Ал адамдар қауіпті вирусқа көпшілік жиналатын жерлерде шалдығады. Жұқтырудың ең ықтимал жағдайы қоғамдық орындарда 42,8%-ға жетсе, қоғамдық көлікте 17%-ды құрайды. Сондықтан қала халқы барынша сақтық шараларын ұстанған абзал, дейді мамандар. Аяулым Көлжігіт, Алматы телеарнасы. Өзге жаңалық. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқын көрісу күнімен құттықтады. Ежелден келе жатқан ата салтымыз бойынша жастар осы күні үлкендерге сәлем беріп батасын алады. Жұрт бір-біріне ақ тілектерін арнайды. Бұл нағыз береке бірлік пен ырыс ынтымақтың мейрамы, деп жазды президент Твиттердегі парақшасында. Бүгін қазақы ғұрып, ежелгі салт бойынша ел халқы көрісу күнін атап өтіп жатыр. Бабадан мұра боп қалған бұл мерекеде қандай амалдар жасалады? Жалпы көрісу күнінің негізгі мән мағынасы қандай? Тілші тарқатсын. Көрісу күні әз наурыздың бір тармағы, алғашқы мерекесі. Қыстан аман шығып көктемге аяқ басқанына қуанған халықтың бұл ғұрпы бүгінде Қазақстанның батыс аймағында айрықша атап өтіледі. Көрісудің қай уақыттан бері тойланып келе жатқан турасында нақты мәлімет жоқ. Бастысы, жер ана жаңғырған тұста адамдар өкпе ренішті ұмытып, ағайынның амандығын тілеген, арнайы сәлем берген. 14 наурыз Қазақтың жаңа жылы. 12 жылдық мүшел бойынша жыл сайын сол жаңарады. Биыл тышқан жылы кетіп, сиыр жылы келеді. Сол кезде жаңа жыл келгенде біздің халқымыз бірін-бірі құттықтап көріседі. Көрісудің басқа да түрі бар. Ол ағайын туыс қайтыс болған кезде жаңағыдай құшақтасып көрісіп жылайтын. Ол басқа жағдай. Тәрбиелік мәні тереңде жатқан бұл күні әр үйдің есігі ашық, дастарханы жаюлы тұрады. Көшпелі Қазақ даласында қысқа бүгерден соң ел жұрттың жайын, мал мен бастың амандығын сұрап білу адамдық парыз саналған. Бұл күннің де негізгі астары сонда жатыр. Айта кету керек, бұл күн тек бір күндік қуаныш емес. Аптадан аса тойланған көрісу көшпелі халықтың қастерлі мерекесі, әз наурызға жалғасқан. Бұл көрісу ғұрып, көрісу мереке емес. Бұрын SMS болған жоқ. Бұрын мобиль телефон болған жоқ, бұрын құтпарақ, открытка деген болған жоқ. Сондықтан бірін-бірі қалай құттықтайды, бірін-бірі төс қағыстырып, үшіреп, көрісіп құттықтаған. Бар болғаны осы. Ырымға сенсек, бұл күні кем дегенде үш үйге кіріп сәлем беру керек екен. Сондай-ақ үйдің, киімнің, ауланың таза болуы да назардан тыс қалмаған. Қарыз алған болса қарызын қайтару, реніші болса ұмыту сынды амалдар да осы күні атқарылады. Көрісу күніне ешкім арнайы шақырылмайды, ал көріскен жұрт бір жасыңмен, жаңа жас құтты болсын деген. Бұл сөздің мәні неде? Қала жұртшылығынан сұрап көрдік. Бір жасың құтты болсын деп айтуының себебі қазақ халқы, мысалы қыста, малдары болады, бүкіл шөптерін жинайды, содан малдарының бүкіл жылқы сиырларының аман есен шығып, көктемнің алғашқы күні, көктемге ілінген үшін осы көктемнің алғашқы күні бір жасын құтты болсын деп айтамын. Бұрындары естімеген осы елімнен шықты ғой, былтыр биыл 2 жыл болды. Қалай тойланады, ол туралы хабарыңыз бар ма? Қалайса, ондай жоқ деп білмеймін. Әйтеуір WhatsApp-пен ғана сөйлесеміз былай да. Көрісу күні енді бұл наурыз айы қазаққа қазақтың мейрамы ғой, көрісу күні бұл наурыз айын тіптен жаңа жыл деп те айтады. Көрісу күнінде араздасқан ағайындар татуласады, бір біріне қонаққа барады. Көрісу туралы білмейді екен. WhatsApp-тан келіп жатқан таңертең, бірақ та өзім білмейді екен. Қалай болғанда да ежелден жеткен осындай ғұрыптар ұлтты тағылым мен өнегеге, адамгершілікке үндейді. Мұндай дәстүр расында рухани жаңғыру, шынымен ұлттық код екені даусыз. Алайда эпидемиолог мамандар мейрам кезінде әуелі денсаулық басты орында екенін ұмытпаған абзал, дейді. Себебі індет іргеден алыстаған жоқ. Мадина Оқас, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Жаңалықтардың арнайы шығарылымы осымен тәмам. Эфирде аман саулықта, дидарласқанша ағайын.